Президент Касым Жомарт Токаев 2025 жылда жұмысшы мамандықтар жылы деп жарылады. Бұл сала мамандарының мәртебесін көтеруге бағытталған берекелі бастама. Өңірде дәстүрлі техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының оқытушылары арасындағы байқау қорытындыланды. Техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдары арасындағы дәстүрлі байқаудың басты мақсаты жұмысшы мамандықтың мәртебесін арттыру, жеңіл автокөлік құзыретілігі бойынша Жаңақала колледжінде өткен сайысқа облыс орталығы мен аудандардан 7 оқытушы келген, қатысушылар 5 кезең бойынша сынға түсті. Бірінші модуль тест, екінші модуль жаңағы автокөлікті диагностикалау, сосын қозғалтқышты жөндеу, сосын басқару беріліс қорабын жөндеу, сосын жаңағы тежеу жүйесін жөндеу. Осы 5 модуль бойынша бізде облыстық байқауымыз өтіп жатыр. Байқау барысын сарапшылар қадағалайды. Қатысушылар мұндай сайыстар кәсіби шеберлікті шыңдауға, өзара тәжірибе алмасуға мүмкіндік беретінін айтады. Колледждің базасы заманауи құрал жабдықтармен жақсы жабдықталған. Соңғы технологиялардың бәрі бар деп айтуға болады. Республикалық жарысқа 2 рет бардым. World Skills 2011 жылы Көкшетау қаласына бардық. 2022 жылы Астана қаласына бардым. Ал Шыңғырлау колледжі базасында қатысушылар кірпіш қалау құзыреттілігі бойынша бақ сынады. Педагогтер алдымен теориялық білімін, кейін практикалық шеберлігін көрсетеді. Айта кетейік, кәсіби шеберлік байқауы осымен 4-ші рет ұйымдастырылуда. Былтыр 17 құзыреттілік бойынша республикаға жолдама алған батыс қазақстандық педагогтердің 14-і жүлделі оралған. Бізде облысымызда 3-ші рет өткізіп жатыр, республикада 4-ші рет өткізілейін деп отыр. Былтырғы жылмен салыстыратын болсақ, былтырғы жылы біз 16 құзыреттілік бойынша өткізіп, ең жоғарғы дәрежеде жетістіктерге жеттік деп айталамыз. Бұл педагогтардың кәсіби шеберліктерін шыңдау және арттыру, өз білімдерін жетілдіру мақсатында өткізіліп отырған жылдағы дәстүрлі кәсіби шеберлік байқауымыз. Байқауда үздік шыққан мамандар қараша айында өтетін республикалық сайыста өңір намысын қорғайды. Гүлден Аюпова, Евгений Потапова, Саид Семиғолла, Ақжайық ақпарат.